Ресей әскері Украинаның солтүстігіндегі әскерилер орналасқан Десна казармасына соғыс басталғалы 1474 зымыран жіберіп, салдарынан 87 адам қаза болды. Зеленский осындай мәлімдеме жасады. Қазір ресейліктер Донбастың шығысын басып алудың барлық амалын жасап жатыр. Донецктің солтүстігіне де шабуыл жасалған. Ресейдің қорғаныс күштері Луганскті де дәл солай толық бақылауымызға аламыз. Батыс әскери округына қысым күшейді. Ол жақта жыл соңына дейін 12 әскери бөлім құрамыз деген. Зеленский мұндай қысымды ешқандай мемлекет көтере алмайды. Күніне орта есеппен 50-100 әскериден айырылдық. Бізге барынша көп көмек қажет деп отыр. Найближчі тижні війни будуть складними. Алдағы апта өте қиын болғалы тұр. Қазір күресуден басқа амал жоқ. Жеріміз бен халқымызды азат етуіміз керек. Ол үшін әскерге тылдан да көмек керек. Мемлекетіміздің мүддесін халықаралық алаңдарда да қорғап, әр дауыстың маңызды екенін көрсетеміз.